Қайырлы күн, сіздермен Ақбота. Бүгін үй жағдайында картофель фри дайындайтын боламыз. Менмен бірге болыңыздар. Ол үшін 3 картопты тазалап, оны ұзыннан турап, крахмалы кету үшін 15 минутқа мұздай суға салып қойдым. Оның суын барлығын құрғатып аламыз. Пакетикқа салып, морозильный камераға 1 сағатқа қойып қоямыз. Одан соң оны шығарып, қызып тұрған күнбағыс майына жақсылап қуырып аламыз. Енді фриімізге соус дайындайтын боламын. Ол үшін майонез 3 желание, менде майонез 3 желание болды, және кішкене сушеный чеснок салып, оны вилкамен араластырдым. Дәмі өте тәп-тәтті болып шығады. Міне біздің фриіміз сарғайып, пісіп жатыр. Дайын болды. Және дайын болған фридің үстіне кішкене түстелеміз қалауымызша. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздерге ұнаса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Сіздерге және балаларыңызға ұнайтынына сенімдімін.